Тағы бір танымал тұлға суық қару кезенген бұзақылардың қолынан қаза болды. Көңілді тапқырлар клубының ойыншысы Данияр Әлімбаев тура Денис Тен секілді күре тамырына пышақ тиіп ауруханада көз жұмды. 32 жастағы Даниярға дәрігерлер көмектесе алмады. Марқұмның артында әйелі мен 4 баласы қалды. Науқас қабылдау бөлмеге өте ауыр жағдайда, қатаң жағдайда келді. Науқас түскен кезде артериялық қан қысымы 40-10 болды. Шұғыл түрде шұғыл операциялық залға алынды операцияға. Операция алған кезде қан тамыр хирургия, ангехирургпен бірге алып, алған кезде сол жақ санның жоғарғы 1/3-інде сол жақ бетке және терең сан артерияларының жарақаты және веналардың жарақаттары анықталды. Жарақаттар сосуд хирург, ангехирургпен бірге тігілінді. Науқас бірақ түскен кезде жағдайы өте ауыр, қатаң болды. Даниярдың да өмірінің соңғы сәттері видеоға түсіп қалған. Ақтауға қыдырып келіп, ойын сауық орталығында достарымен бірге отырған Даниярға бейтаныс жігіттер тиіседі. Сөздің арты ерегеске ұласып, іле-шала бірнешеуі оның 2 досына тап берген. Оларды ажыратпақ болған Данияр Әлімбаевқа сотқарлар пышақ сұғып алады. Сол түні есін жимай қайтыс болған 32 жастағы марқұмның денесі ертесіне өз туып өскен Ақтөбеге жіберілді. Ал Ақтауға ол жұмыс бабымен келген екен. Бұрғылаушы компанияның аймақтық директоры болып жұмыс істеген Данияр Әлімбаев жуырда ғана Ақтауға тағайындалып, отбасымен бірге көшіп келмек болып жүрген. Ол кезінде Ақтөбедегі көңілді тапқырлар клубына қатысатын команда капитаны болған. Ал қаскөйлер сол түні ақ ұсталды. 20-22 жастағы Ақтаудың 3 тұрғыны қазір тергеушілерге жауап беріп жатыр.